Қазақстан мәслихаттарының құрылғанына биыл тура ширек ғасыр болды. Әрі елдегі басты саяси ұйым Нұр Отан партиясына 20 жыл. Мәслихат халық пен билік арасын берік жалғап, әлеуметтік бағыттағы жұмыстарды келісе атқаруға арналған ашық алаңға айналды. Облыста әр аумақтан сайланған депутаттардың 98%-ын Нұр Отандықтар құрайды. Тарихи датаға орай Оралда салтанатты жиын өткізіліп, табысты еңбек еткен халық қалаулыларына құрмет көрсетілді. 1993 жылы Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі жергілікті өкілді және атқарушы органдар туралы заң қабылдады. Бір жылдан соң өкілді орган ретінде мәслихаттар құрылды. Бұл тәуелсіз мемлекеттің саяси санасындағы жаңа толқыныс, демократиялық дамуға жасалған маңызды қадам болды. Мәслихаттың басты құндылығы азаматтардың жергілікті билікті қалыптастыру процесіне тікелей қатысуына кең жол ашу. Мемлекетімізді азат ел ретінде қалыптастырған әлемдік деңгейдегі саяси қайраткер елбасымыз, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атқарған еңбегі тұтас бір тарихи кезеңді қамтиды. Алдымен экономика, содан кейін саясат ұстанымы өз жемісін беріп келеді. Елбасы өзінің тағдыр шешті шешімімен дәстүрлі сабақтастық ұғымын бәрімізге терең түсіндіріп берді. Мәслихаттардың құрылуы сол өзгерістердің бастауы болатын. Салтанатты жиында әлеуметтің әлеуетін арттыруға еңбек сіңірген депутаттар мен ардагерлерге парламент сенатының алғыс хаты, Батыс Қазақстан облысының құрмет грамотасы, аймақ басшысы мен облыс мәслихатының алғыс хаттары табысталды. Ширек ғасыр ішінде өңірде 951 адам мәслихат депутаты болып, халық аманатын орындауға үлес қосқан. Алғашқы шақырылым депутаттары агрокешендерді қайта құруға, бюджет түсімін молайтуға, халықты жұмыспен қамтуға күш салды. 1995 жылы жаңа конституция қабылданды. Заңдағы өзгерістерге сәйкес өкілді орган парламент сенатының депутаттарын сайлау құқығына ие болды. Екінші шақырылған мәслихат депутаттары сайлаған кезде 1999-2003 жылдары еліміз Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұсынған Қазақстан 2030 стратегиялық жоспарын жүзеге асыруға алғашқы қадамдар жасай бастады. Мәслихаттар алдына қойылатын кез келген сұрақтарды талқылауда мәслихат депутаттары ең алдымен тұрғындарды еңбекпен қамту, жұмыссыздыққа жол бермеу, жаңа жұмыс орындарын ашу, тұрмысы төмен тұрғындарға қолдау көрсету мақсатында облыс халқының барлық топтарының мүддесінен шыға отырып жұмыс істеді деп айта аламыз. Елімізде мәслихаттар жасақталғалы 6 шақырылым болды. Облыста жастарды қолдау, мәдениет пен спортты дамыту, нашақорлық пен қылмысқа қарсы күрес бағытында аймақтық 8 бағдарлама әзірленді. Азаматтар жергілікті аумағында сайланған депутат арқылы әлеуметтік мәселелер бойынша ұсыныс пікірлерін білдіруге мол мүмкіндік алды. Мына бірлік ауылдық округі 100 жылының атынан сайландым. Әлгі енді облыстық мәслихат болғанда Жаңғал ауданының атынан сайланған депутат болдым. Енді өзіміз депутат болып жүрген қазіргі кезімізде де сол халықтың әлеуметтік жағдайын шешу, мынау аудан көлемінде үлкен құрылыстарды шешу мәселесі, осындай жұмыстарға атсалыссын деп өзімді мен айта аламын. Мәслихаттың 25 жылдығын ойлап отырсам, соның 16 жылында депутат болған екен. Депутаттың ол кезде арқалаған жүгі үлкен болды. Халық ортасында халықпен жұмыс жасаймын. Маған көбіне жеңілдік болып, халықпен тікелей байланыс жасауға мектеп директорлығының көп пайдасы болды. Өңірдегі мәслихат депутаттарының 98%-ы Нұр Отандықтар. Елдегі басты саяси ұйымның құрылғанына биыл 20 жыл. Көшбасшы партия мемлекеттік бағдарламалардың оңтайлы жүзеге асырылуын, бюджеттің тиімді жұмсалуын қадағалайды. Әрі халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға арналған төл жобаларын қолға алды. Бүгінде Нұр Отан партиясы еліміздің саяси, экономикалық, рухани жаңғыруын белсене араласып, партиялық жаңғыруда жүзеге асырудамыз. Біз өзіміз үшін халықтың партияға деген сенімін одан ары күшейтуді, елбасының сенімді тіреге болуды және еліміздің жаңғыртуының қозғаушы күшіне айналуды бақсы мақсат етіп алдық. Сондықтан партия қызметін жаңғыртуды қолға алып, заманауи трендтерге бейімделу жұмыстарын бастап кеттік. Салтанатты шара концерті бағдарламаға ұласып, өнерпаздар патриоттық әндер мен түрлі ұлттардың билерін орындады. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Ишанов, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.